Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Алматы қаласы Жоғарғы медицина колледжінің биология пәні оқытушысы Есекенова Жанар Сәрсенбековна. Бүгінгі сабақта қарастыратын тақырыбымыз адам денесіндегі қан мен басқа да сұйықтықтарды жасанды тазарту. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты адам денесіндегі қан мен басқа да сұйықтықтарды жасанды тазарту туралы түсінік беру. Бүгінгі сабағымызда қаралатын сұрақтар балалар, бұл қанның қызметі, қанның құрамы, қанның тазарту әдістері және профилактикасы. Қанның құрамы. Жалпы қан қан тамырларының ішінде болатын сұйық тін. Қан плазмасы мен қанның формальды элементтерінен тұрады. Адам ағзасының 5-9% қаннан тұрады, яғни 5-6 литрдей. Қан плазмадан формальды элементтер, эритроциттер, лейкоциттер және тромбоциттерден тұрады. Эритроциттер қанда атқаратын қызметі бұлар оттегін тасымалдайды. Лейкоциттер организмді бөгде заттардан қорғайды, ал тромбоциттер қан кетуден қорғайды. Ендігі келесі қарастыратын сұрағымыз балалар, бұл қанның қызметі. Қан тамырлардың түйік жүйесін бойлай ағып тасымалдау қызметін атқарады. Қанның барлық мүшелердің жасушаларына қоректі заттар мен су, от деген жеткізеді және тіршілік әрекеттерінің өнімдерін зәр шығару мүшелеріне тасымалдайды. Бөліп шығару кезінде қан барлық мүшелерде метаболизмнің нәтижесінде пайда болған заттарды бөліп шығарады. Сонымен бірге тыныс алу, өкпе мен ұлпалардың арасында газ алмасу процесін қамтамасыз етеді. Сол сияқты регуляторлық әртүрлі мүшелерден гуморальдық реттелуін анықтайды, ағзаға гормондар мен басқа заттарды жеткізеді. Олар мүшелердің қызметіне әсер етеді. Міне балалар, қанның осындай қызмет атқарады екен. Енді үшінші қарастыратын сұрағымыз, бұл қан тазарту әдістері және профилактикасы. Қанды жасанды тазартудың барлық дерлік әдістері үш процестен тұрады. Бұл сұйылту, диализ және сіңіру, яғни сорбция. Сұйылту дегеніміз құрамында уытты заттар болатын, биологиялық сұйықтықты басқа биологиялық сұйықтықтармен немесе уытты заттардың концентрациясын төмендету және оларды организмнан алып тастау мақсатында жасалады. Енді аппараттық тазартуды қарастырамыз балалар. Аппараттық қарастырудың бірінші тазарту бұл плазма форез. Плазма форез қан тасымал тамырларынан улы заттарды, патологиялық қозбаларды, радионуклеидтерді шығарады. Науқастан венозық қан алынады, содан кейін ол арнайы құрылғы арқылы тазаланады. Онда плазма жасушалық элементтерден бөлінеді, плазма алынып тасталады және науқасқа 0,9% натрий хлорид рентген ерітіндісі енгізіледі. Тромбоциттер, эритроциттер, лейкоциттер қан тамырларына қайта оралады. Қосымша қан түйіршіктері ультракүлгін сәулемен өңделеді. Процедура бірнеше рет жүргізіледі. Ал манипуляциядан кейін пациенттер жағдайларын жақсарғандығы байқалады. Улану, вирустық инфекция, аллергиялық аурулар үшін ұсынылады. Аппараттық тазалаудың екінші түрі бұл аутогемотерапия. Тазартудың аутогемотерапия тиімді әдісінің бірі болып табылады. Бұл науқасқа
öz kanı bulşuk et içinde engizledi. Proceduradan burun suyuktuk ultra külgün sәулемен öngdelip azon гомеопатиялык препараттар кошулады. Буган 10-15 инъекция алган жөн. Аутогемотерапия зат алмасууды жеңилдетеди. Агзанын корганыш күчүн арттырады. Мындай шаралар тери аурулары, аллергиялык реакциялар, тыныс алуу жана репродуктивдүү жүйөнүн кабынуу кубулуштарына арналган. Енді келесі аппараттық тазартудың үшінші түрі. Бұл гемосорбция. Бұған ауыр улану, инфекциялар, ұзақ мерзімді дәрмектер қолдану, алкоголизм, нашақорлық үшін көрсетілген. Процедура науқастан қан алынып, дәрі-дәрмекпен түзіліп, қайта енгізіледі. Келесі аппараттық тазартудың балалар келесі түрі бұл лазерлік тазарту екен. Лазерлік тазарту медицинада кеңінен қолданылады. Бұл зиянды заттардан құтылудың ең жаңа тәсілдерінің бірі болып табылады. Бұл кезде лазермен сәулеленген кезде қан тамырлары оттегімен қанықтырылады. Сол сияқты жасуша элементтері жасарады, холестерин кешендері бұзылады, тромбоз және тромбоэмболия қаупі азаяды. Келесі тазарту балалар, бұл табиғи тазарту. Яғни табиғи тазартуларға дәрілік шөптермен тазарту, йога жасау, су арқылы тазалау және де әр түрлі жаттығулар жатады. Енді балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, бүгінгі сабақта біз сіздермен қанның құрамын қарастырдық, екінші қанның атқаратын қызметін қарастырдық және де үшінші қанды жасанды тазартудың түрлерін, яғни аппараттық тазартудың 4 түрін қарастырдық біз сендермен және де табиғи тазарту түрлерін қарастырдық. Енді балалар, осы алған бүгінгі алған білімдеріңді ары қарата өздеріңе қорытындылау үшін үйге мынандай тапсырма беріледі. Бірінші балалар, қанды жасанды тазалаудың әдістерінің әрқайсысын маңызын түсіндіріңіздер. Екінші тапсырма, қанды тазалаудың организм үшін маңызын анықтаңыздар. Үшінші тапсырма, қосымша ақпарат көздерін пайдалана отырып, қанды тазалау әдістері туралы презентация дайындаймыз. Сонымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.